Батыл тойтарыс 2023 стратегиялық командалық штабтық оқу-жаттығуында ерекше көзге түскен үздік әскери қызметшілер марапатталды. Қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов оларға оқу-жауынгерлік міндеттерді орындауда көрсеткен шыдамдылығы, батылдығы мен өз ісіне адалдығы үшін алғыс айтып, бағалы сыйлықтар табыстады. Құрмет көрсетілгендердің ішінде президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың арнайы сыйлығына ие болғандар да бар. 32'de 363 әскери бөлімі командирінің орынбасары Айдос Исаев бүгін мемлекет басшысының жоғарғы бас қолбасшы Қасым-Жомарт Тоқаевтың атынан арнайы сыйлық сағатқа ие болды. Подполковниктің бригадасы оқу-жаттығу барысында су кедергілерінен өтіп, қарсы қапталдағы жаудың күшін жою тапсырмасын орындаған. Сарбаздар жүктелген тапсырманы жоғары деңгейде орындап, шеберлігін көрсете білді. Бұл менің жеткен жетістігім. Тек қана менің жетістігім емес, бұл біздің жоғарғы басшылардың және бригаданың жеке құрамының жетістіктері. Осындай жаттығулар өткізген сайын біз көптеген іс-қимылдарды үйреніп, өзіміздің біліктілігімізді арттырамыз. Және де алдымызда өтетін оқу жаттығуларын жоғарғы деңгейде өткізуге дайынбыз. Батыл тойтарыс оқу жаттығуында әр әскери бөлімнің жауынгерлері сынақтан сүрінбей өтті. Жыл бойы үйренген машықты мүлтіксіз орындап, ұтқырлығын дәлелдей білген. Іле өзенінің арғы бетіне қарсыластарды тойтарыс беру мақсатында көпір, понтондық көпір құрып, әскери құрамды және де қару-жарақты өзенінің арғы бетіне өткізді. Осы мақсатта қысқа мерзімде сарбаздар әскери бөлімге келіп, оқу-жаттығу үйреніп, өздерінің шеберліктерін, шындылықтарын көрсетті. Шара барысында өзге де бірқатар жауынгер көрсеткен табандылығы үшін арнайы марапатқа ие болды. Жалпы ауқымды оқу-жаттығу бөлімшелер мен өзге де күштік құрылым қызметкерлерінің кәсіби шеберлігін арттырып қана қоймай, жауынгерлік қабілетін арттыруға ықпал етеді. Асылбек Таньяр, Бауыржан Бөрлібай, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.